жергілікті атқару органдарының ашықтығын арттыру мақсатында Қызылорда облыстық коммуникациялар орталығы құрылды. Енді қала, аудан әкімдері, департамент басқарма басшыларының қатысуымен бекітілген кестеге сай брифинг ұйымдастырылады. Ашық сұхбат алаңында қозғалған алғашқы тақырып әлеуметтік салада атқарылған жұмыстар мен келелі мәселелер турасында болды. Садықовтар отбасы Арал ауданындағы Жіңішкеқұм елді мекенінен өткен жылы қалаға қоныс аударды. Әлеуеті өте төмен шалғайдағы ауылда олардың тұрмысы мәз емес еді. Бір шаңырақтағы алты жанның тек отағасының екінші топ мүгедегі ретінде берілетін жәрдемақысына қарап қалған күндері де болған. Облыс орталығынан берілген жаңа пәтермен бірге тұрақты жұмысқа орналасқан олардың қазіргі жағдайы мүлде бөлек. Келгенде шаруамыз жүріп, баламды сатып, әйелімді жолдастырым сатырды. Өзім екінші көрпейін деп айттым, рахымдасам, үйге беріп жатқан. Қызылорда облысында тұрмысы сүреңсіз, даму болашағы жоқ 18 ауыл бар екен. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы басталғалы осы елді мекендерден барлығы 160 отбасы экономикалық белсенді аймақтарға көшірілді. Өңірде еңбекпен қамту бойынша да тұрақты өсім байқалады. Өткен жылы 10 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылып, жоспар артығымен орындалды. Бір мысал, тағдыр тауқыметіне сыр бермеген Мейрамбек те көпке үлгі боларлық іс бастаған. Бірінші топтағы мүгедек фотосурет шығаратын орталық ашып, шағын кәсібінен нәсіп тауып отыр. Оның қарамағында 5 адам еңбек етіп жүр. Мен бұл табайын, әйтеуір қарап жатпай деп, сөйтіп талпынып, бір жағынан өзіме өмірге деген құлшыныс бар. Сөйтіп алдап, әкімшілікке өтінішімен кіріп, сұраған көмек беруін сұраймын. Содан кейін енді әрқайсысы өзінің қолынан келгенше көмектесті ғой. Елбасымыз айтып отыр ғой, мұқтаж жандарға көмектессін деп, және де басқа жұмыспен қамту несі орындары ашылсын, осындай жұмыс орындары ашылсын деген. Аймақта мүгедектерге жасалатын қамқорлықтың аясы айтарлықтай кеңейе түскен. Бұл туралы облыстық коммуникациялар орталығында алғаш болып бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездескен облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Жазира Жылқышиева мәлімдеді. Ең бірінші, біз мемлекет тарапынан осы бюджеттен 2013 жыл біз барлық қажетті жеке оңалту бағдарламасына қажетті барлық қаржыны бөлдік және де 9033 жеке оңалту бағдарламасы даярланған болатын болса, біз 10696-ын орындадық. 118%-ға біз орындап отырмыз. Жалпы аймақта жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы жемісті жүзеге асуда. Бұл мақсатқа соңғы 3 жылда 18 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініп, 22 мыңнан астам адам мемлекеттік қолдауға ие болды. Ал биыл бағдарлама аясында тағы да 10 мыңдай жұмыс орнын ашып, облыс бойынша жұмыссыздық деңгейін 5.1%-ға дейін төмендету көзделіп отыр. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебай, Байхайдар Тұрлыханов, Қызылорда.